Мінекей, ойынның алдында бір сағат бұрын Қайрат келе жатыр. Қайрат Каспий футзал клубының автобусымен. YouTube арнасы бүгін бізде Ақтаудан екінші влог. Білесіздер, Каспий Қайрат арасындағы текетірес екінші ойын. Кеше ойынды әрең қорттық, тамаша атмосфера болды. Бүгін бізге не сыйлайды екен? Арена лық толы, олай болса бірге ойын тамашалайық. Кешегі бірінші таймен қарағанда сәл баяулау өтіп жатыр, Қайратта басымдық бар. Таңғы қатпа бағанасында көп тиіп жатыр Қайрат. Ақтаулықтар қарсатпаған, және Қайрат неге соқты. Кешегі жаңа пайдалған бразилиялықтарды әбден зерттеген көрінеді. Әбден зерттеген көрінеді, сондықтан бүгін олардың жеке дара алдау мәнері өтпей жатыр. Ойының бас төрешісі Валерий Салимов. Менің жанында ойынның инспекторлары отыр, барлығын бақылап, кім қалай кесіп жатыр. Ереже бұзылған жоқ па, регламентке сай ма, сай емес пе, бәрін бақылап, ойын соңында ескертулер болса жазады, қатаң ескертулер болса айыппұл салынады. Бәрі керемет түсінбеген жас қоймады. Ал ойынның информаторы. Hey.
Қайрат есеп толғайтты, есеп 2-0, бірінші тайм аяқталуына 4 минут қалды. Үнсіздік. Үнсіздік. Шарасыздық дейді бұл. Қалай. Көпшілік сұрақ қойып жатыр, Ковязин қай жақтың игрогы деп. Қай жақтың игрогы? Архангельск. Архангельсктен келген, иә. Арна өзі деп келмеді, сендер іздеп тауыңдар ма? Өзі деп келді. Физикалық тұрғыда мықты екен, европейский ғой футзал. Енді тактикаға лесіп болды. Просто ойнайтын жігіт па? Сол үшін алғанбыз, просто ойнайтын. Достар, бірінші тайм аяқталды, есеп 3-0. Әрине, бүгін бразилиялық қақпашыны ауыстырып, орнына Ақжолды қойып, 3-4 бразилиялықты шығарған болатын алаңға. Ол да ақталмады. Жергілікті ойыншылар да кішігірім қобалжу үстінде ме, әлде ойын практикасы аз болды ма, Қайраттың мысы басы ма, білмеймін. Привоз дейді ғой футзал тілімен айтқан. Привоздар жасады, бір екеуін біз көрдік. Неге біздің жергілікті футзалшылар да тұр. Бұларға әзірге бапкер сенім артып отқан жоқ. Енді Қайратқа қарсы шыны керек қиындау сенім арту. Білмеймін, жігіттерге енді қазір не көмектеседі? Қайрат әлсіреп қалуы керек, немесе 5-ші ойыншыны қосып алаңда голдар санын азайту керек. Екінші тайымды бірге тамашалайық. Алау, баротан, баротан, жылжы шверт, баротан, жылжы шверт, танаевка, жиға бәші, пустыға кетіп бар жатқан ғой. Кака ашулы. Бірақ енді жетте бір кезде неменге ашуланады, е? Енді сонша кепші шығарып отыр, кака ерайсың Достар, ойын аяқталды, есеп 7-1, енді өздеріңіз көрдіңіздер. Можна Какаға бір сұрақ қойып жүрейікші? Кака, господь, можна один вопрос? Вы два дня подряд эмоционально очень били. Да, ворота передвинули, да, поэтому? Да, да, я просто за футзал, за организацию, за порядки. То, что происходит у нас в футзал Казахстан, это чемпионат города, на уровне чемпионат города. Чтобы смотрели лучше, что происходит с нами здесь, в чемпионат Казахстана. А вчера что было? А почему вчера? Просто правила люди не знают. Правила. Хорошо. Еще көрдіңіздер енді. Жүріңіздер. Жетте бір аяқталды, көрдіңіздер. Каканың бұл пікірі. Қазір Данияр тауып алайықшы. Данияр. Осылар қолдаушылар, Каспийдің қолдаушылары осылар. Осылардың арқасында Каспий өмір сүріп жатыр. Мінекей, судьяларға.
Валерий Салимовқа бір сұрақ қойыншы мен. Валера, вопрос один. Қашып жүр. Жарайды, жақсы. Ештеңе етпес. Қайда? Жума. Можно? Аяқ қала, аяқ нормально ма? Жақсы. Сен ұлттық құрамаға шақырту алдың ғой да? Иә. Давай, сол кезде сәттіліктейміз, командаға сәттіліктейміз. Жақсы ойнадыңдар. Ойыннан кейін неке Данияр Боранбаевпен сұхбат жасамыз. Қазіргі таңда Каспий футзал клубына жауаптысыз ғой, қателеспесем. Біз бәріміз бірге қазір футзалдық клубта біз үлкен футбол структурасына бірге қосып, бірге дамытып, сол мақсатта жол алдық. Қазіргі сәтте енді Аллаға шүкір, акимат та спорт басқармасы да бірлесіп, әйтеуір біздің шаруамызды шешіп беруге көңіл бөліп отыр. Шешіп беріп жатыр ма? Қалай шешіп беріп жатыр? Қандай жолдармен? Бізге осы жылға бюджетіміз бөлінеді деген рұқсатын берді. Ақпан айында ма? Ақпан айында. Осы міне трансферное окно дейді ғой. Соның жабылуына 3 күн қалғанда сол кезде біз уже рұқсатын алдық. Мына балдарымызды міне жинағанына, міне толық тренировка жасағанына 1 апта болды. Бүгінгі енді ойын енді жарайды, ойын түсінікті болды. 1-2 апта болды ғой. Енді местный балалар осы құрам, бұлар енді айлықтарын осы ақпанның басында алады ғой. Алла қалса, ақпан айын, наурыз айында біз уже жайлап балдармен. Былтырғы Каспийдің қарыздары жабылды ма? Пока әрине жабылған жоқ. Бразилиялықтарды алған екенсіздер, мысалы, бұларды қайдан алдыңыздар, қалай табылды, трансферді кім көмектесті? Ле, мысалы, қайдан келді, Марсело қайдан келді, Кабесса қалай қайтып оралды, мысалы? Кабесса мен енді бізде, былай айтқанда, обратная связіміз болды ғой, біздің өзіміздің өзара тіл табысып, Кабессамен сұрақты шештік. Ле, ол Италия чемпионатында ойнады. Ол менде біз агенттер арқылы, Марсело Жальгирис командасында ойнады Литвада. Сол. Лукас ше? Лукасты біз талдығынан алып кеттік. Жетісудан. Кавязин деген ойыншы жүрді, мысалы, бір физикалық тұрғанын мықты, бірақ бір жеке дара, бір аса бір қатты ойынын байқамадым. Ол не үшін қажет болды? Енді біз СНГ игроктары сонда бір ойыншы қажет болды. Заявканы толтыру керек болды. Сол соңғы моментте алынған игроктардың бірі. Берса мен Кавязин сенемін. Берса ол өзін көрсетті деп ойлаймын. Мен қателеспесем, оның условиясы бразилиялықтарға қараған кезде қарапайым да, сондай ә? Әрине. Олар ондай игроктар қымбат болмайды. Қай жақтан алдыңыздар оны? Приморьедан. МФК Приморье деген. Жақсы. Ендігі биылғы мақсат, Димаш Сүлейменов кешегі блогта сұхбатта айтты, Чемпиондар Лигасына жолдама алды деп. Енді мынау ойын енді қайратпен түсінікті. Алда қандай ойындар бар және қазіргі таңда Каспий 6-шы орында ғой, қателеспесем, 6-7-те ғой да? Иә. Бұл осы орын негізі қажет ақ қой негізі. Плей-оффта ары қарай қайратпен финалға дейін кездеспес үшін. Біз бұйырса, плей-оффқа жақсы деңгейде келеміз деген ойымыз бар. Қазіргі енді алдағы ойындарымыз бәрі біздің конкуренттермен көбінесе Аят бар, Ақтөбе бар. Солармен біз әлі очень встречаларымыз бар. Димаш Сүлейменов бір өзі жалғызсырап жатқан жоқ па? Қаншалықты командаға игеруге жетеді? Былтырлар мысалы Аслан сияқты жігіттер болды ғой. Әлде Димаштың жанына тағы да Асланның орнына бір азаматты қостыңыздар ма? Әлішбаев Жақсылық деген тренерді қостық. Біз ол біздің футзал орталығында жұмыс жасаған ең старший тренер дейді ғой. Соны біз қосып көмек Димашқа қазіргі сәтте көмектесіп жатыр. Воротан жылжып кеткенін көрдіңіз ба? Көрдім әрине, мы это исправим. Жақсы, рахмет. Давай.